дәрігер қабылдауында. Саламатсыз ба, дәрігер? Саламатсыз ба. Келіңдер, Марина. Бір айға жоқсыңдар, жағдайларын қалай? Балам кішкене мазасызданып қалды. Мен туылғаннан кейін тексергенімде жағдайларың жақсы еді ғой, не болды? Осы екі үш күндікте балам мазасыздан бастады. Ал көп ұйықтай беруші еді, қазір көп оянады, ұйықтаса да көп оянады. Одан кейін не құсады. Қай кезде құсады? Еміс болғаннан кейін. Онда, Марина, мен де тексерейін балам. Еңбегі жақсы, тынысын көрейін. Баланың еңбегі жақсы, тынысы таза, жүрегі соғып тұр. Ондай болса, Марина еміс болғаннан кейін баланы жатқызып қоймай, біраз уақыт қолында ұстап жүру қажет. Мен қазір невропатологқа жолдама жазып беремін. Сол невропатологтың кеңесінен кейін маған қайта келулерің қажет. Сау бол. Көріңіз. Саламатсыз ба. Отырыңыз. Бізді дәрігеріміз сізге кеңес алуға жіберді. Бала қатысты қандай шағымдарыңыз бар? Балам екі үш күннен бері мазасызданып қалды. Ал көп ұйықтай беруші еді, қазір көп оянады. Құсады да кейін. Емгеннен кейін құсады ма, жоқ емгеннен кейін құсады ма? Емгеннен кейін құсады. Әкеңіз, маған емген көре. Енді неше қыса беріңіз балаңыз. Несін шешініз? Баланың қалай тұратынан тек серейік. Нормально тұрады екен. Молодец. Жанына басынан қаратты. Енді рефлексін тек серейік. Уақытысында босандыңыз ба? Уақытысында босандыңыз. 38 апта. Өзіңіз босандыңыз ғой? Акушерка босануыма көмектесті. Өзім әлсіз болып, күшенуге шамам болмай. Балаңыз бірден жылады ма? Ожан байқаған жоқпын, өзім әлсіз болғаннан кейін. Ал еміз үйге қашан берді? Бір күннен кейін әкелді. Сонда сіздер перзентханада нешінші күні шықтыңыздар? 6 күні шықтық. Сіздің балаңызда орталық жүйке жүйесінің перинаталды зақымдануы. Соған сәйкес сіз ем қабылдауыңыз қажет. Мен сізге қазір мынадайды жазып берейін. Кавентон, октавеген, сенаризин дәрілерін қабылдайсыз. Осы рецептерін мен сізге тегін жазып беремін. Осы үш дәріге төменге түсіп, заведующен қолын көтіртіп, бұл дәрігерді аптекадан тегін аласыз. Одан кейін, маған 10 күннен кейін қайта кеңеске келуіңіз қажет. Сол кезде мен сізге жолдама жазып беруім керек. Физ кабинетте мойнысына 10 күн қатарынан электрофорез қабылдауыңыз қажет. Ал қазір мына өзіңіздің тапшаңызбен дәрігерімізге қайта барыңыз. Сау болыңыз. Екі айға толына байланысты дәрігер қабылдауында. Саламатсыз ба, саламатсыз ба, келіңдер. Жағдайларың қалай? Невропатолог.
невропатологтың кеңесін алдыңдар ма? Иә, невропатолог дәрігердің кеңесін алып, кішкене жақсы болып қалды жағдайым. Қазір мен баланы көрейін. Еркегі жақсы. Киімінде шықтырмысын тыңдайын. КДС, ОПВ, ВКВ егулерін аласыздар. Ол қандай егулі? Ол көп жөтелге қарсы, дифтерияға қарсы, тырысуға қарсы, және гепатиттің бір түріне қарсы егулер. Сол егулер алар алдында баланы емізіп алу қажет. Бір-екі сағаттан кейін, егуден кейін емізбейсіз. Және егуден кейін баланың дене қызуы көтерілуі мүмкін. Ол жағдайда парацетамол таблеткасын бересіз. Үш күн жұмылдырмайсыз егуден кейін. Одан кейін, Марина, сіздерге мынандай кеңес беремін. Рахиттің алдын алу үшін күніге балаға бір тамшыдан витамин D3 бересіз. Және таза ауада көбірек серуендеу қажет. Массаж жасап тұру керек. Және маңызды балаңызға 6 айға дейін емізу керек. Емізіп жүрсіз ғой? Емізем. Жалғастыра беріңіз. Ендіше қазір егуге барасыздар. Саусыңыз. Баланс екі айға толды. Мен қазір оған вакцинация емізем. Отырыңыз. Балансды емізіңіз ба? Емізім. Мен қазір сіздің балаңызға тілін астына полиметке қарсы тамызамын. Екі тамшы. Осыдан кейін балаңызды бір сағатта емізбеңіз. Енді балаңыздың санын дайындаңыз. Гепатитке қарсы, гепатит бұл түріне қарсы. Енді жамбасын дайындамыз. На балансға көп жөтел, тұрысу, дифтерияға қарсы. Келебіңіздер.
Балаңыздың осы жері қызары мүмкін, балаңыздың дене қызуы көтерілуі мүмкін. Әлсіздер жылауы мүмкін. Сол кезде сіз оған дене қызуы 38-ден жоғары болса, сол кезде сіз оған парацетамол бересіз. Қазір кетпеңіз, жарты сағатта жүре тұрыңыз. Үш күн шомылдырмайсыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Мекен жайын ауыстыруына байланысты 5-ші емханаға ауысты. Дәрігер қабылдауында. Кіріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, келіңіз. Адресіңіз қандай? Сайрам 3. Жаңа көшіп келдіңіз ба? Жаңадан көшіп келдік. 3 айға толыпсыздар. Жағдайыңыз қалай, шағымдар бар ма? Балам осы 2-3 күннен бері кішкене мазасыздар қалып, алдын көп ұйықтай беруші, қазір көп оянып, одан кейін құсады. Бұл баламыздың беймазығы қазір әрбір балада осы дәрігер. Дәрігер шайы келіңіз, топпен шай ішеміз. Қазір мына бала неге жіберейін? Қазір ондай белгілер әрбір балада бар. Қалып кетеді кейін, сіз уайымдамаңыз. Дәрігер сұрасам бола ма, және баламды шешіндіргенде, шомылдырған кезде мына астыңғы иегі дірілдеп қолы қалтырайды. Ол бөлмеңіздің суықтығы шығар, жыл емес шығар содан. Еліңізші баламыздың өткілік. Басын, дәрігер және сұрасам болма, басын артқа қарай бейтіп шалқайта береді. Ол неден жауырына жабысқаннан ба әлде? Жоқ, әшіне ғой, онда емес. Біз бірінші емханада невропатолог дәрігер деп болған еді, ол бізге 10 күннен кейін келесің дегенде, соған енді осы емханада невропатолог дәрігерге кірсек болар ма? Невропатологта қазір кезек көп, мүлесіз жасып қоям, келесі ай кезеңізге енді кіресіз. Егер жағдайын жасамыз, мен сізді кезексіз кіргіз жүрем. Жоқ, оған қазір жағдайым жоқ, ақшамда жоқ оған. Ол кезеңізді күтіңіз. Қазір мен сізді егіге жіберем, елуді алғаннан кейін жарты сағат кетіп қалмаңыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Кіріңіз. Балаңыз үш айға болды. Мен қазір оған вакцинациялар енгізем. Балаңыз емізіңіз ба? Еміздім. Қазіргісі. Мен қазірдің балаңызға полимелитке қарсы тілінасына 2 тамшы тамызады. Балаңызды 1 сағатта еміз беріңіз. Енді жамбас берерлеріңіз. Нау балымызда көк жүретті дифтерия тұрсыға қарсы. Балаңыздың салған жері қызаруы мүмкін, балаңыз жылау әлсіздеуі мүмкін. Сол кезде сіз оған дене қызуы 38-ден жоғары болғанда парацетамол саласыз. Қазір кетпеңіз жарты сағатта жүре тұрыңыз. Сау болыңыз. Рахмет. Сау болыңыз. Егуден кейін 15 минут өтті. Ойбай, мейірбеке, мына балама не болып баратыр? Мына көрші, егуден кейін бір бәлем болып баратыр, көрші, мейірбекеңіз ба? Ойбай, баламыңыз ай, нашар болып баратыр ма деп? Әжем, сағымсаң, дәріге шақындар, невропатолог. Құрынан жатқызу керектен ұстап ер. Шпаден бер. Ең өте сұрғатыр ма? Шпаден бер. Но бестегі сен жина, жаңасыма салтез. Жедел жәрдем шақырды.
Емханадан звандап тұрмын. Тез жетіңдер, балада тұрысу, үш айлық. Жеден жәрдем келді. Сақтанып мамасы мен жүр. Бұл клиникалық жағдайды талдайтын дәрігер эксперттің қорытындысы. Бірінші емханадағы дәрігер амбулаторлы карта бойынша бұл баланы дұрыс жүргізген. Бала невропатолог пен хирургтың кеңесін алған болатын. Невропатологта орталық жүйке жүйесінің перинаталды зақымдануы деген диагнозы қойылып, соған сәйкес емін қабылдаған. 10 күннен кейін қайта кеңеске шақырылған. Бұл жердегі ананың қателіктері, ананың сауатсыздығы, тұрмыс жағдайының төмендігі, бірінші түсіктен кейін ем қабылдауы қажет еді. Невропатологтың емін дұрыс алмауы, қайта кеңеске келмеуі. Мекен жайын ауыстыруына байланысты 5-ші емханаға қарайтын болды. Осы емхананың ербекесі баланың 3 айға толуына байланысты егуге шақырды. 5-ші емханадағы дәрігердің қабылдауында оны балаға қатысты селқол қарауын, менсінбеушілігін байқаймыз. Анаңызды дұрыс жинамаған. Егу жұмысын жүргізер алдында невропатологқа көрсетпеген. Егу бөлмесіндегі мейірбике өзіне қатысты жұмысты дұрыс орындады.